Маңызды жаңалықтардан бастайық. Ағымдағы жылы Қарқаралы ауданында 94 шақырым жолға күрделі жөндеу жүргізілмек. Сондай-ақ жаңа дәрігерлік амбулаторияның құрылысы басталды. Ауданға жұмыс сапармен барған облыс әкімі Ерлан Қошанов бірқатар әлеуметтік нысандардың тыныс-тіршілігімен танысып, аймақ активінің отырысына қатысып қайтты. Қарқаралы ауданы үшін бүгінде жол мәселесі күн тәртібінде көп қозғалатын өзекті тақырып. Бір ғана Қарағанды Аягөз-Бұғаз бағытындағы тас жолы салынғалы бері жөндеу көрмеген. Соның салдарынан аудандағы Қарағайлы, Бақты, Бесеп ауылдарының тұрғындары қалаға қатынай алмай отыр. Биылғы жыл аталмыш жол жөндеуге аудан қазынасынан 234 миллион теңге бөлінетін болды. Таукен Самұрықтың басшысын тауып алдым десе. Соның уәдесін алдым сол жолды салам деп. Саласыңдар ба? Салғандана шебін. Жоқ, көмектесіңдер ме? Саласыңдар ма? Көпірге көмектесеміз. Жоқ, көпірге емес. Ана жолдың үстін шебін салып жасау керек. 46 шақырым. Сол жердің қызығын көріп атсыңдар, енді оның халыққа да жасау керек. Сондықтан сол жолды жөндеңдер енді. Қарқаралы ауданына қарасты Қарағайлы кентінде де 25 адамға шақталған дәрігерлік амбулатория салынбақшы. Сондай-ақ құны 15 миллион теңгені құрайтын Тәттімбет Томар аудандарына жаңа санитарлық автокөліктер алынған. Аудан тұрғындарының денсаулығына оң динамика байқалуда. Өмір сүру ұзақтығы 71 жас. Ауданда медициналық сақтандыру жүйесінің тұрақты ақпарат түсіндіру жұмыстары кеңінен жүргізілуде. Былтырғы жылы 3 мекенге отбасылық амбулатория салынса, биылғы жылы Қарағайлы елді мекендері осындай саламыз деген жоспар. Соңғы жылдар ауданда түберкулезбен ауыратындардың қатары күрт азайған. Ал Бесоба ауылында соңғы 6 жылда бала өлімі мүлдем тіркелмепті. Жергілікті дәрігерлік амбулаторияда 2100 адамға қызмет көрсетіледі. 2010 жылы күрделі жөндеуден өткен аталмыш медициналық орталық толықтай заманауи құрылғылармен жабдықталған. Осыдан 5 жыл бұрын ғана өз жұмысын бастаған жастар ресурстық орталығында қазір 650-ге жуық жас білім алып жатыр. Мұнда дизайнерлік, музыкалық, спорттық тағы да басқа 23-20 тұрақты жұмыс жасап келеді. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына жергілікті кәсіпкерлерді айтарлықтай үлес қосуда. Айса шаруа қожалығының басшысы көкөніс өсіретін жылыжай мен 300 бас ірі қараға арналған бордақылау алаңын іске қосқан. Бұл кәсіптің арқасында халыққа таза өнім ұсынса, бір жағынан тұрғындарды жұмыспен қамту мәселесі де оң шешімін тапқан. Дәл осындай кәсіпкер аудан орталығында 28 отбасыға шақталған жалдамалы үй құрылысын бастап кеткен. Сондай-ақ бизнес иелері бірігіп үлкен мешітте салуды жоспарлайды. Қазір елбасының мақаласы шығып жатыр. Туған жерге туыңды тік деп, соның барлығына алғашқы атсалысып жатқан мен осы азаматтар деп мен ойлаймын. Бірақ мен сіздерге ерекше осы мүмкіндік пайдаланып рахмет айтқым келеді. Туған жерлеріңізге осындай үлкен шаруа жасап жатқандарыңызға. Жалпы айтқанда Қарқаралы ауданының соңғы 4 айдағы экономикалық көрсеткіші 9 миллиард теңгеден асып жығылған. Жұмыс сапары соңында аймақ басшысы аудан әкімдігіне әлеуметтік нысандардың санын көбейту жөнінде нақты тапсырмалар беріп, құрылысы жүріп жатқан спорттық сауықтыру кешенінің барысын өз бақылауына алатындығын айтты. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.